Саламатсыздар ма студенттер? Дәрісімізді жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз литосфера, адам әрекетінің әсері. Жоспар бойынша екі сұрақ қараймыз. Жер құрылысы және литосфера. Екінші литосфера ластануының негізгі ерекшеліктері. Жердің сыртқы қабықтары, атмосфера, ауа, газ тәрізді қабығы. Қабығы, ал гидросфера болса, су қабығы. Мұны біздер жақсы білеміз. Атмосфера жердің бетіндегі көзге көрінбейтін, біздерге ауа, бұл бізге тыныс алу үшін керек. Өсімдіктердің және жануарлардың тіршілігіне. Ал су қабаты гидросфера, бұл жер бетіндегі барлық суларды, мұхиттар, теңіздер, өзендер, көлдер, сол сияқты ылғалды батпақтардағы сулар, Антарктидадағы, Арктикадағы мұздықтар, жер асты сулары, осының бәрі гидросфера, жердің су қабығын құрайды. Адам тіршілік ететін ортасымен қоса тірі организмдер биосфераны құрайды. Яғни бұлар тірі ағзалар, жер бетіндегі болған өсімдіктер, жан жануарлар, бар микро организмдер, бактериялар, балдырлар, соның ішінде адамда осы биосфера құрамына жатады. Жер бетінен 1200 километрге дейінгі тереңдікті алып жататын жер шарының тас қабығы литосфера деп аталады. Тас қабықтың шамамен 80-100 километр тереңдіктегі үстіңгі бөлігі 80-100 километр тереңдіктегі үстіңгі бөлігі. Жер қыртысы деп аталады. Жер қыртысы граниттен, базальттан, әртүрлі әктастардан, құмнан, саздан, тағы басқа көптеген тау жыныстарынан тұрады. Жер қыртысының қалыңдығы материкте 30-80 километр, ал мұхиттың астында 5-10 километр. Себебі білеміз, мұхиттың да кейбір терең жерлері 10 километрге дейін барады. Алғашқы пайда болған жыныстарға магмалық жыныстар жатады. Олар балқыған сұйық силикатты массалар, магмалардың суып қатаюынан пайда болған. Шөгінді жыныстар борпылдақ, кейде сементтелген қиыршақ құм тәрізді қатты жыныстардан тұрады. Бұлар әрине бірте-бірте жиналып, судың әсерімен, ауаның әсеріменен бір-біріне мына сементтелген деген сөзді біз қолданып отырмыз, тығыздалып қатты қиыршақтарға айналатындығы анықталған. Олар өсімдіктер мен жануарлардың қалдығынан, организмдерден жиналған әр түрлі минералдық заттардан түзілген, сонымен қатар бұлар да арасында тау жыныстарда міндетті түрде өздерінің рөлін атқарады. Метаморфоздық жыныстар геологиялық процестер негізінде жердің терең қабаттарындағы жоғары температура мен қысым әсерінен өзгеріске ұшыраған магмалық немесе шөгінді жыныстар. Магмалық дегеніміз, біз әуелде жердің пайда болу тарихында айтқанбыз, жер астындағы бірнеше жерлерден шыққан вулкандар, жер қыртысындағы әртүрлі тектоникалық процестер, жер астындағы ыстық тау жыныстарының балқыған күйде жер бетіне шығып, қайттан салқындап жынысқа айналуын осы магмалық жыныстар деп айтамыз. Сол сияқты мынау метеориттер түскен кезде де сол араны күйдіріп, сол араның жыныстарын балқытып, жаңа бір жыныстың түрінің пайда болуына алып келеді. Мысалы, былтыр біздің 2-ші, 3-ші, 4-ші студенттер барып қайтты. Ырғыз ауданының көлеміндегі Жаманшин кратерінің орнына, бұл Жаманшин деген жерге кезінде метеорит түскен. Сондықтан сол арада үлкен қазан шұңқыр пайда болған, сол арадағы жаңадан түзілген жыныстың ғалымдар, геолог ғалымдар атын беріп, дүние жүзінде басқа еш жерде кездеспейтін
иргизит дейтін жыныстық материалдар бар сол арада. Метаморфоз жыныстар геологиялық процестердің негізінде жердің терең қабаттарындағы жоғары температура мен қысым әсерінен өзгерісі ұшыраған магмалық немесе шөгінді жыныстар. Жердің сыртқы қабықтары жақсы зерттелген. Ал ғаламшардың ішінде не бар? Оның ішкі құрылысын біз мынау бүгінгі ғылым мен техниканың жетістіктері арқылы көбінесе сейсмикалық, геофизикалық зерттеулер арқылы әртүрлі жаңағы тербелістер жер қабатына сейсмикалық бірнеше сондай приборлардың әсерлерімен бүгінгі күні анықтау мүмкіндігі бар. Дегенменен айту керек, ғалымдар бүгінгі күні мойындап отыр, космосты зерттеуден жердің төменгі қабатын зерттеудің қиын екендігі. Мысалға кезінде мынау кеңес үкіметі бүгінгі Ресей империясының Ресей мемлекетінің ғалымдары Кольский түбегінде тереңдігі 15 километрлік бұрғылау жұмыстарын бастаған болатын. Ол 1970 жылдары. Сол ұңғыны бас аяғы сол барлығы 12 километрге дейін қазды да әрі қарай мүмкіншіліктер болмай, бірнеше қайтара жаңа авариялық жағдайлар болып тастауға мәжбүр болды. Ең бүгінгі ғылымдағы ең терең ұңғыма осы 12 километрлік Кольский полуостровтағы скважина болып есептелінеді. Соның өзінде біраз жердің қыртысы жөнінде жердің жаңағы орналасу литосфера қабаттарының реттері жөнінде мағлұматтар алынғандығын айту керек. Бұл ғаламшардың ішінде әрі қарай не бар екендігі қалған жағдайларда осы геофизикалық әдістерменен анықталып отыр. Әзір уақытта ғылымға белгілі мәліметтердің негізінде ғалымдар жердің кіндігінде ядросы бар. Оның радиусы шамамен 3500 километр деп жорамалдайды. Ядроны мантия, оның сыртқы жамылғысы қоршап тұрады. Мантияның қалыңдығы шамаменен 2900 километр. Мантия затының температурасы өте жоғары болады да, ядроға бағытталған сайын арта береді. Мантия затының температурасы өте жоғары болады. Мұндай температурада бұл зат балқыған күйде болуы тиіс еді. Бірақ тереңдеген сайын қысымды артатындықтан ол балқымайды. Сондықтан мантия заты ерекше иілмелі күйде болады. Өте тұтқыр бұл зат қысымның әсерінен баяу ағуда мүмкін. Мантияның үстіңгі бөлігі ғана кристалл күйіндегі заттардан түзілген. Жердің кіндігіне жақындаған сайын температура мен қысым көтеріледі. Ондағы температура 3500 градус шамасында болады. Осы магмалардан әртүрлі жыныстар пайда болады. Соның ішінде мына жердің литосфера қабатындағы бірнеше ғасырлар бойы түзілген бірнеше тау-кен жыныстарын сіздерге мына көрсетіп отырмыз. Оның ішінде обсидиан, мынау балқыған магмалық жыныстар, пемза, сосын бор, құмдақты, қиыршақтастан қатқан тастар, гнейс, ланис, гранит, базальт, мұның ішіндегі ең қаттылары осы гранит, көбіне олардың құрамында кальций және кварцтар болады және базальт ең қатты жыныстар. Енді келесі мәселеміз біздің осы литосфера оған адамның әрекеті деген сұрақ айтылғандықтан бұл литосфераның бүгінгі ең проблемасы өзекті оның ластануы, яғни жер қабатының ластануы, ондағы адамдарға қорек беріп отқан, жан жануарға қорек беріп отқан топырақтың ластануы. Бұл қоршаған ортаға өте қауіпті, өйткені улы заттар қоректі тізбек арқылы топырақтан өсімдікке, өсімдіктен жануарға, жануардан адамның организміне түседі. Осы жолды болдырмауда барша қоғамдық ұйымдар, табиғат жанашырлары, экологтар,
күндіз-түні аянбай еңбек етіп, біздің жер ананы қорғауымыз тиіс. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз.